әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Балалар, киімнің астары болатынын білесіңдер ғой, иә? Білеміз. Ал сөздің астары болатынын білесіңдер ме? Сөздің де астары болады ма не? Болғанда қандай? Қазір мен сендерге бір ертегі айтып берейін, сөздің астарын сонда аңғарарсыңдар. Жақсы, тыңдайық. Бұрынғы өткен заманда бір патша болған екен. Патшаның айтқан әмірін халқы екі етпей уақытымен орындап отырады екен. Бір күні патша: «Осы менің айтқан әмірлерімді халқым екетпей орындап отырады, және мені жақсы көреді. Сондықтан мен халқыма пайда келіп отырамын. Егер де мен халқыма зиян әмір айтсам, олар бұны орындар ма екен, әлде орындамас па екен?» деп ойлап өздерінің өзірлеріне: «Сендер менің айтқан әмірімді халыққа таратыңдар. Ешкім басына пайда қылмасын» деп әмір береді. Сонда өзірлер халыққа осы сөзді айтып шығады. Сосын патшаға келіп: «Патша, біз сіздің айтқан әміріңізді бүткіл халыққа таратып айтып шықтық» дейді. Сонда патша ешқандай жауап қатпайды. Түнде патша бейтаныс адамның киімін киіп алып, кедей болып, қайыр сұраған адамша ауылдың ішін аралап жүрсе, бір шеткі үйдің ішінде шам жағылып тұр екен. Патша қайыр сұраған адамша болып үйдің ішіне кірсе, бір етікші етік тігіп отыр екен. Сонда етікші қайыршыға бір түйір нан береді. Сонда қайыршы: «Сен осы не қылған адамсың? Патшаның әмірін орындамайтын. Патша айтты емес пе? Ешкім басына пайда қылмасын және шам жағылмасын» деп. Сонда етікші: «Менде сенің не шаруаң бар? Осындай әмір беріп отырған патшаның өзі де ақымақ. Екен мен жарлы адаммын. Күніне 4 теңге табамын. Сол 4 теңгені пайда қыламын да 4 теңгені зиян қыламын» дейді. «Егер де осы сөзімді патша түсінсе, ақылды болар еді» дейді. Сонда патша осы сөздің мәнісін ұқпай өзінің үйіне барады. Үйіне барған кезде өзінің 4 ақылды өзірін шақырып алып: «4 теңгені пайда қылу, 4 теңгені зиян қылу деген не? Пайда мен зияным не? Егер де осы сөздің астарын 3 күннің ішінде түсініп келмесеңдер, бастарыңды аламын. Егер де түсінетін адам тауып келсеңдер, жазадан құтыласыңдар» дейді. Сонда өзірлер үйлеріне барған кезде осы сөздің астарын өздері де таппайды, табатын адам да таппайды. Сөйтіп олар патшадан қашып құтылып кетейін деп жатқанда етікші келіп: «Егер де мен осы сөздің астарын патшаға түсіндірсем, сендер маған не бересіңдер» дейді. Сонда өзірлер 4000 ділданы етікшіге беретін болып келседі. Сосын етікші сарайға барады. Сонда етікші патшаға: «Патша, менің 4 сомды пайда қыламын, 4 сомды зиян қыламын деген сөзімнің астарым былай. 4 сомның біріншісін қарызға беремін, ал екіншісін ескі қарызымды өтеймін, ал үшіншісін құдыққа тастаймын, төртіншісін әйел мекеміз жаратамыз» дейді. Сонда патша: «Біз сенің әйелің екеуін жарататын ақшаның орнын түсіндік. Ал қалған 3 сомның орнын анықтап дұрыстап түсіндірші» дейді. Сонда етікші: «Мен бірінші сомды қарызға беремін дегенім, мені асырар деп балашағама беремін» депті. «Ал екінші сомды ескі қарызымды өтеуге беремін дегенім, ол менің кішкентай кезімде мені асыраған кәрі әкеммен шешеме беремін» депті. «Ал
үшінші сонда құдыққа тастаймын дегенім. Қайтып келіп отырған қызым бар, соған беремін, депті. Сонда патша етікшінің ақылдылығын көріп, өзіне өзір етіп сайлайды. Жақсы екен. Шынымен ақылды етікші екен. Сөздің астарын аңғару қиын екен, иә? Қатты ойлану керек. Иә, ойлану керек.